Облыстық балалар ауруханасы төңірегіндегі дауға әлі күнге дейін соңғы нүкте қойылған жоқ. Бүгін денсаулық сақтау басқармасының басшысы осы төңіректе есеп берді. Балалар ауруханасының құрылысы қашан бітеді? Медициналық ұйымдардың қандай берешегі бар? Келесі бейне материалда. Быковский көшесі 4-ші мекен-жайдағы облыстық балалар ауруханасының кешені бірнеше жеке ғимараттан тұрады. Оның ішінде асханасы, кір жуатын және тағы да басқалары. Негізгі 6 қабатты ғимарат 2020 жылы 10-ші тамыздан бастап жөндеуге жабылды. 2021 жылдың 1-ші тамызында аяқтауға уәде еткен мердігер компания құрылыс жұмыстарын аяқтаған жоқ. Осының негізінде келісім шарт бір жақты тәртіппен бұзылды. Бұл туралы хабарлама 2021 жылғы 17-ші қыркүйекте жіберілді. На сегодняшний день у нас судебные тяжбы, значит, продолжаются. Бізде бүгінгі күні балалар ауруханасы мәселесі әлі де бір жақты болмай жатыр. 2021 жылғы 7-ші қаңтарда Б блогы берілген сәттен бастап жұмыстарды мердігер толық көлемде анықтаған жоқ. 2021 жылғы 14-ші қазанда Вершина жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Қостанай облыстық балалар ауруханасына шартты орындау мерзімін ұзартуға мәжбүрлеу туралы талап арызын қанағаттандырудан толық көлемде бас тартылды. Облыстық сот алқасының 2022 жылғы 19-ші қаңтарындағы қаулысында көрсетілген шешім өзгеріссіз қалды. Екінші қозғалған мәселе медициналық ұйымдардың кредиторлық берешегі. Айтуларынша берешек құны 3 миллиард теңгені құрайды. Өткен аптада осы тақырыпта әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен бірлесіп республикалық деңгейдегі кеңес өткізілген. На сегодняшний день озвучено, что қазіргі уақытта қосымша қаржы бөлінетіндігі хабарланды. Осы жылдың өзінде жалақы төлемеген 4 ұйымға арыз түскен. Жиналыс барысында ұйымдармен сөйлесіп, қарыз қосымша қаржы есебінен төленетін болады және оларды уақытылы әрі тиімді пайдаланатындығына бақыланады. Сонымен қатар денсаулық сақтау басқармасы қаржы басқармасының мамандарын тарта отырып комиссия құрды. Оның шеңберінде проблемаларды анықтау және халыққа сапалы қолжетімді медициналық көмек көрсетуді одан әрі жетілдіру бойынша ұсынымдар әзірленді. Гүлім Қашымқызы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.